Ал керек болса айтыр дегенде жаттығу жасайтын жерге келіп қалдым ғой. Мәссаған мен бүгін жаттығу жасамасам болмайтын сияқты бар ғой. Ема осы стадионға барып бір кішкене жүгіріп алайын айтпесе аяғым деген вообще жүгірмейтін болып кетті бар ғой. Мәссаған бүгін үйден шықпайтын болып кеттім. Сондықтан осында тұрып бір жүгіріп жаттығу жасап алайын мәссаған. Өзімнің денсаулығымды мықты қылуым керек қалай болса да. Ал давай осы жерден тұрып бастайық ал давай. Бұрыннан жерден мен 11 секундтың ішінде ана жаққа жетіп алу үшін енді қазір көрейік ал давай кеттік. 1 2 3 4 5, 6, мен неше секундтың ішінде жетіп жатқан? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Мәссаған 14 секундтың ішінде мына жерге жеттім. Ема, мен алдыңғы жыл шынымен де 11 секундтың ішінде жетіп жатқан. Бірақ та жаттығу жасау осының бәрін қайтадан шығаруым керек бар ғой. Мәссаған жарайды енді барып ары қарай тағы да жаттығуым жасай берейін. Көмектесіңдер. Мұнда кім біреу сөйледі ме түсінбедім. Шима мынау айқайлап тұр ма? Мәссаған бұғазы жоқ. Мынау флешке ұқсайды ғой шынымен де. Флеш сенсің ба да түсінбедің? Флештің костюмі ғой. Ема флештің ситуацияға не болғаны түсінбедің? Флеш не болды? Көмектесіңдер, кім бар мына жерде? Кім мынау сөйлеп жатқан? Мен ғой Франклин. Флеш не болып қалды саған? Тұр давай мен саған көмектесейін. Саған көмек керек па? Не істеу керек саған? Франклин, қай Франклин? Франклин сенсің ба не? Франклин, көмектесің маған срочно. Флеш саған не болып қалды түсінбедім. Мәссаған сенің что-то түрің жаман болып тұр ғой. Саған біреу тиісті ма не? Мәссаған сен ит талап тастаған ба? Түсінбейді не болған сенің костюміңе Франклин менің өзімнің күшімнен айырылып қалдым мәссаған мен барлық күштерімді тартып алды бандиттар сенің күшіңді тартып алды кім тартып алды қай бандиттер тартып алды айт маған мен саған көмектесемін сен супер герой едің ғой мықты едің ғой сен вообще даже жүре алмай жатырсың мәссаған ақсаңдап қалған ғой кәдімгідей күте тұр Франклин асықпа асыққа берге так деп айта бер әйтеуір мен саған көмектесемін не болып қалды давай флеш айт мен саған бәрін істеп беремін бандиттер алып кетті ма не саған кім сені ренжітті Франклин сен маған көмектесу үшін менің өткен шағыма баруың керексің өткен шағыңа мәссаған сонда қалай мен сенің бұрынғы кезіңе барам ба не? Иә, сол кезде менің өмірімді сүруің керексің, түсіндің бе, Франклин? Содан кейін сен менің барлық костюмдарымды жинап әкелуің керексің, күштерің бәрін. Келісесің бе соған? Әрине келісемін, Флэш, сен мықты герой едің, мәссаған мен саған көмектесуге дайынмын. Давай мені жіберейінші сол жаққа. Қазір мен сені жіберемін, давай дайындал. 1, 2, 3. Ал керек болса. Флэш, мен қайдан пайда болдым? Мынау өткен шақ па шынымен де? Иә, бұл өткен шақ. Қош келдің өткен жаққа. Енді сен мына жерден менің күштерімді бәрін жинап әкелуің керексің, жарай ма? Сол кезде болашақта мен мықты боламын. Давай тезірек барып келейінші. Иә, түсіндім, түсіндім болды. Енші Флэш, сен сол жерде тұра бер. Давай кетті мен енші, ғой. Мәссаған болса жоқ, қой барып күшін дамытып қайтайын. Давай енші Франклин, қош бол, мен саған сенем. Иә, болды, болды. Кеттім Флэш, мен саған көмектесемін. Мына өткен жаққа келдім ба? Сонда мәссаған достар мен Флэш бұндай жағдайға түседі деп ойлаған жоқпын. Флэштің шынымен де ситуациясын бәрін жарақаттатып саған күшінен айырылып қалады. Енді мен қазір флештің бірінші күшін алып алдым. Мына флештің бұрынғы кезі ғой деймін. Флеш осындай костюммен бастаған ба? Мәссаған костюмі онша әдемі емес екен бар ғой. Қазіргідей емес. Қазіргісі шынымен де әдемі. Ал бұрынғы костюмі достар шынымен де қарапайым адам сияқты болған екен ғой. Қой кеттік енді тезірек барып мен оның күшін дамытып қайтайын. Енді бұл дамыту үшін маған не істеу керек екен? Мәссаған барып күштерін шығару керек сияқты ғой деймін. Ал кеттік ал тезірек барып көріп қайтайық қандай күштерін алсам болады екен. Енді оған ақша жинау керек сияқты ғой деймін шынымен де. Мынау шынымен де өткен шақ дегенде мәссаған басқаша екен. Енді көліктердің бәрі бұрынғы көліктер екен. Ал кеттік ал жарайды көріп қайтайық мынаның күшін қалай көтеруге болатынын іздеп қайтайын. Ал ақшаны іздеп әйтеуір қаланың бір жеріне кеп қалдым. Мында не болып жатыр түсінбедім. Мына жерде бірдеңелер болып жатыр ғой деймін. Адамдардың бәрі жиналып жатыр. Мына жерде шынымен де бір күшті бірдеңе болып жатыр ғой деймін. Бір жарыс болып жатыр ма не түсінбедім. Мына рингте төбелесіп жатыр ғой. Мына кім түсіп төбелесіп мынау дәу здоровый мәссамнан айырып жатыр ғой кәдімгідей түсінбедім. Мәссаған шынымен де мынау нағыз чемпион сияқты ғой деймін. Бірақ та мынау менен жеңіліп қалды. Өйткені флештің күші бұдан да мықты ғой. База жоқ та көріп қайтайық. Ассалаумағалейкум аға бұл жерде не болып жатыр түсінбедім. Не төбелесіп жатыр ма не? Уағалейкум ассалам. Бұл местный чемпион ғой бұл жердегі. Ең здоровый көріпсің ба? Мынау бәрін жеңеді. Осыны жеңген адамға миллион доллар береміз. Миллион доллар дейсіңдер ма не? Мәссаған шынымен де дәу екен. Бірақ та менен жеңіліп қалады ғой анау. Күлкімді келтірмеші. Сен арықсың ғой. Сен жеңіліп қаласың ғой. Төбелесе алмайсың сен. Давай төбелесеңші көрейік. Миллион доллар беремін жеңсең. Миллион доллар дейсің ба не? Бол төбелесе менше кеттім ал. Бар көріп қайтайық мәссаған. Мынау здоровый деген. Енді менен де дәу екен. Бірақ та мынаны айырып тастады ғой кәдімгідей. Базар жоқ. Давай бол тезірек тындыр. Менімен төбелесесің қазір. Мен мына жаққа тұрып дайындалайын. Бір енді бұрышта тұрып бар ғой қазір флештің бірінші күшімен төбелесеміз содан кейін сені ұтып миллион доллар ұтатын боламын мынау кім сөйлеп жатқан мынау менің келесі құрбан болатын адам ба не жарайды енші мынаның көзін құрып тастайын мәссаған керек болса кет әрі мәссаған керек болса мынаны тындырып тастайын енші мәссаған базар жоқ қазір сенімен төбелесемін енші мынау не өзінің флеш дей ма не бергел енді флеш базар жоқ жақсы екен мынау жақсы төбелеседі екен бірақ та мынау мені жеңем деп тұр ғой деймін мәссаған керек болса түсіндің ба базар жоқ қайда кеттің бергелі мана бір ударға да тұра алмай қалды ғой мәссаған мынау жеңе ма деп едім вообще жеңе алған да жоқ қой мәссаған керек болса мынау ма сендердің чемпиондарың бір ұдармен айырып тастады ма бәрі мені қолдап жатқан екен кәдімгідей енді қазір шығып осы жерде миллион доллар ұта берсем болады жарайсың жарайсың мен саған миллион доллар беремін қазір әрине миллион доллар бересің өйткені сен бағана келістік қой мынаны жеңемін деп міне көрдің ба
аударма бир аударма шыдаган жок. Айттым го мен флешмен деп. Менин сени сыртына карамак го мен арык болгон мен ударларым жаман. Давай беренче миллион долларды. Эй, мен ала го, ала го. Так, о, миллион долларды алып алдым. Болду, кеттим ал. Давай, кош бол. Эй, баурым эй, мына жерде жарысқа катысың келмей ме тагы? Жок, жок, мен жарысқа катысқым келмейт. Мен кеттим, барып өзүмдүн күчүмдү дамытуум керек. Мен бүгүн флештин костюмун мыктыгылуум керек. Өткөндө флеш ана жакта кыйналып жатыр бар го. Мен флештин өткөн чагына келдим. Энди казыр тезирек барып костюмду дамытып алайын. Мына мына костюм энди. Биринчи уровеньде костюмы шынымен де достор энди әлсіз екен бар ғой. Енді қазір ешкім жоқ жерде осы жерде ауыстырып алайын қойдан жекіріп кетейін де. Я осы жерде мені көрмейтін жақта. Ал енді қазір көрейік маған миллион долларға қандай күшті береді екен бар ғой. Келесі күшімді аштырып алайын тезірек. Ал енді нағыз флеш болды. Мәссаған сонда флеш өткен шағында осындай қара костюмда болған екен ғой, иә. Мәссаған мынаның қандай күші бар? База жоқ, мен кәдімгідей түсінген алып кетемін. Міне, ема, мен флеш қана тез ғана жүгіре аламын десе, ал мынау болса, шын ау жердің астына кіріп кетті. Мында ұшатын күші де бар екен ғой. База жоқ, қара флешің деген шынымен де мықты екен ғой. Ема, қой кеттім барып енді. Қазір келесі ақшаны іздеп қайтайын. Енді қай жерден ақша тапсам болады екен? Тағы да барып мына флештің күшін көбейтуім керек бар ғой. Мәссаған керек болса, мына қара флештің костюмі деген енді шынымен де мықты екен бар ғой. Қой кеттім барып көріп қайтайын. Тағы да қандай күштеріне дамытсам болады екен? Енді флештің күштерін тезірек жинап алуым керек бар ғой. Флештің күштерін мықты қылуым керек бұл тек. Кеттік ол Мәссаған мен сонда қалай түтінген алып кеттім? База жоқ, шынымен де флештің ондай күштерімен бұрын көрген жоқпын бар ғой. Енді көрейік ал мына жақта қандай тағы да маған ақша береді екен. Қаланың жартысы әлі бітпеген сияқты ғой деймін. Өткен шақта Лос-Анджелес қаласы шынымен де әлі дұрыстап құралмаған екен. Енді болашақта ол құралатынын білемін, бірақ та мына жерде шынымен де әлі қала до конца бітпеген екен ғой. Мәссаған қой кеттім барып ақша іздеп қайтайын. Мына жерде ақша табуға бола ма екен? Түсінбедім. Тағы да қандай жұмыстар істеп қайтсам екен болады екен? Мәссаған керек болса. Әй, адамдар кім жарысқа қатысады? Кім жарысқа қатысады? Әй, нағыме сөйлеп жатқан түсінбедім. 2 миллион доллар беретін боламыз. 2 миллион доллар кімге керек? Түк, бұл азыр жоқ, мынаны жарыс қойып отыр ма не? Ассалаумағалейкум, аға, мен жарысқа қатысуға дайынмын. 2 миллион доллар деп айттыңыз ба? Уағалейкумассалам, бауырым, сен жарысқа қатысуға дайынсың ба? 2 миллион доллар ұтуға? Иә, иә, қатысуға дайынмын. Не істеу керек ол үшін? Ана жерде жарысамыз қазір. Давай, мен егер ұтатын болсам, саған 2 миллион доллар беретін боламыз. Дайынсың ба? Иә, иә, дайынмын, дайынмын. Давай, енді ана жаққа бара бер. Ана жерде қатысушылар бар тағы да. Қатысушылар бар дейсіз ба не? Мәссаған, мен сияқты адамдар келіп тұр ғой деймін, ол жерге қатысуға. Давай, көрейін. Мәссаған, мынау рампадан өту керек пе не? Базар жоқ, мынау ұзын жер ғой. Мына 2 миллион доллар үшін енді қалай болса да ұтуым керекпін. Достар, айтпесе мен ешқайдан ақшаны таба алмауым мүмкін бар ғой. Сондықтан көрейін. Мына жерге қатысушылардың бәрі уже жиналып алған ғой. Мен сияқты бәрі көшеден тауып алған ба не? Түсінбедім. Мәссаған сонда великпен жарысамыз ба? Ема, неше түрлі монстрлар бар екен ғой мына жерде. Так, мен осы монстрлармен жарысады екем. Жарайды, енші кеттім. Осында тұра сайын барып, тәк ал, көлік ал, мына жерге қатысушы 4 қатысушы жете ме екен? Әлде тағы да адамдар ала ма екен? Көлік ал, мәссаған. Тәк, анау жүгіріп келдір ғой, не дейді екен? Қазір көреміз енді. Мәссаған, мына жерде төртеуміз енді жарысамыз қазір бар ғой осы жерде. Тәк, е, аға, не істейміз? Сомен болма, осы жете ме қатысушылар? Иә, иә, қазірше жетеді. Осы төртеулерің басқа адам таппадым қатысатын. Егер сендер қатыссаңдар, енді осы жерде жарысыңдар, давай төбесінен шығып. Кім ұтады, соған 2 миллион доллар беретін боламыз. Жарай ма, жігіттер? Иә, иә, келістік, келістік. Бәріміз келістік. Маған велик керек болып тұрады. Е, қазір велик беремін, үстіне давай шыға беріңдер жігіттер. Ал давай үстіне шығып көрейінші. Мәссаған, мынау рампадан өту керек дейсіз бе? Великпен база жоқ, үсті қиын болайын деп тұр ғой, деймін. Қазір мына жақтан үстіне шығып алайық бәріміз. Ал жігіттер дайындалдылар, қазір жарысатын боламыз. Ал давай санаймын қазір. 1, 2, 3. Ал кетті ғой, мәссаған бірінші оп мен кеттім, бірақ мен сонда да өтуім керекпін бар ғой. Мәссаған керек болса так, великтің үстіне шығып алдым. Негізінде велик теуіп алғам дұрыс болып тұр ғой. Ема, менің артымнан олар келе жатқан жоқ әлі бар ғой. Енді смело жүре берсін болды. Қазір астына түссем 2 миллион доллар туатын болам. Ема, ал көрейік ал жарыста. Мәссаған керек болса, ой, міне бірінші финишқа келдім. Мәссаған керек болса, базар жоқ. Ал аға, айттың ба, көрдіңіз ба, мен жеңем деп. Так, 2 миллион долларыңызды дайындай беріңіз, қазір алатын болам. Ә, жарайсың, жарайсың. Сенің атың кім болады? Менің атым Флеш болады. 2 миллион доллар беріңіз, болды. Мен кетейін қазір, ақшаны алып алайын да күшімді дамытайын. Ә, жарайды, мен ала ғой ақшаны. Так, алып алдым аға, рахмет сізге көп-көп. Ал кеттік ал достар, енді қазір барып 2 миллион долларға мен өзімнің күшімді дамытатын боламын. Енді қазір 2 миллион долларға маған қандай костюм береді екен? Мәссаған керек болса, Флештің күшін айтуы деген дамытып жатырмын бар ғой. Так, осы жерге шығып алайын, мені көрмейтін жерге бар ғой. Әйтпесе қазір ақшаны алмап кетуім мүмкін. Так, осы жерде күшімді көбейтейік ал. Ал қазір келесі менің костюмім қалай болатынын көретін боламыз. Мен тезірек 2 миллион долларға ақшаға сатып алайын. Мәссаған керек болса достар, ема, мен сонда мынандай костюм алып алдым. Базар жоқ, Флештің осында күші болған екен ғой шынымен де. Ал кеттік ал, тезірек барып қайтайық достар. Мәссаған, менің костюмім қандай болады екен? Әжірдім, ема, менің күшім деген шынымен де мықты екен ғой. Ал енді тезірек кетіп қалайын, қалаға барайын да өзімнің келесі күшімді дамытайын. Мәссаған, мен өзімнің жылдамдық күшімді қайтарып алғаным дұрыс болды. Енді тез ақшаны жинау оңайырақ болады. Мәссаған керек болса, мына жерден тезірек өтіп кетейін де барып костюмді дамытып алайын. Көліктерден де өтіп кеттім ғой шынымен де, мықты екен. Ал енді қазір Флештің келесі күшін дамытамын, содан кейін Флеш енді нағыз мықты болады. Қазір осы өткен шақтың бәрін жасап тастаймын бар ғой. Енді қазір келесі ақшаны табу үшін маған не істеу керек екен? Мәссаған, енді ақша табу керекпін, қалай болса да бар ғой. Ал кеттік барып іздеп қайтайық. Так, енді мен қалай болса да ары қарай күшімді дамытуым керекпін, бірақ та мына жерде ешқандай басқа ақшаны таба алмай жатырмын бар ғой. Ақшаны қайдан тапсам болады екен? Түсінбедім. Мәссаған, так, мына жерде бір нормальный көліктер де жоқ. Өткен шақтың көліктері шынымен де арзан
көрүнөт экен бар го. Жыйма мына кимдин көлүгү экен түсүн бедим. Мәссаган пуазда жок көлүк кону казыркы замандын көлүгү сыякты бар го. Жыйма мына кандай Феррари сыякты го чын менде. Так, мына кимге жаткан? Мәссаган антивеном ба не? Жыйма антивеном мындай көлүгү бар экен го. Так, антивеномдун көлүгүн урлап көтүм бар го. Жыйма жатып го дейм көлүгүн үстүндө жатып э. Так, энди көлүгүнө отуруп алайын, уктап калган кезде ал давай кеттик ал. Мәссаган керек болсо тизек көлүгүн оталдырабыз ал. Мәссаган керек болсо база жок мына көлүгү деген чын менде мыкты экен. Антивеном калай уктап калган ба сонун түсүнбөй байкамай тур го дейм э. Менчи кой кетип калайын тезирээк. Э, мына кимге менин көлүгүмдү аткан? Түсө көлүгүмдү кайтарып бер. Э, антивеном сен оянып кеттиң ба не? Мәссаган керек болсо энди база жок антивеном кулап кеткен дурус болду бар го. Жыйма мына көлүгүнгө сатып жиберем бар. Го шынымен де көлігі мықты екен. Енді мына көлігін қанша миллион долларға алады екен? Мәссаған керек болса антивеномның мен мұндай көлігі бар деп ойлаған жоқпын бар ғой. Енді қазір барып өткізетін боламын шынымен де. Антивеном мені көрмеген дұрыс болды бар ғой. Айтпесе көргенде мені тауып алушы еді. Егер енді қазір көрмеген соң енді спокойно барып өткізе берсең болады көлігін. Осы көлік шынымен де қымбат бағаға өтетін сияқты бар ғой. Енді қазір барып сатып жіберетін боламын. Тезірек дүкенін тауып алайын да. Осы жерде автосалон бар еді. Сол автосалонға өткізсем мына машинаны. Мәссаған шынымен де керемет көлік екен. Ал кеттік, ал тезірек сатып жіберейін. Так, міне көлікті сататын магазинге кеп қалдым. Так, тезірек өткізіп жіберейін. Мына жерде магазиннің иесі қайда кетіп қалған екен? А, міне тұр ғой деймін, мынау кімге түсінбедім. Мынау Тони Старкқа ұқсай ма не? Мәссаған Тони Старк бола шынымен де. Тони Старк, ассалаумағалейкум. Мен көлік сатайын деп едім, саған аласың ба? Так, мына көлік сатайын деп атсың ба не? Флеш қандай көлік болсын да? А, бұл антивеномның көлігі, бұл көрдің ба? Керемет көлік, мынау ондай басқа планетадан ұшып келген көлігі бұл. А, болды, болды. Алам, алам бұл көлікті. Мен саған 5 миллион доллар беремін. 5 миллион доллар? Ема, я, беріңіз әкел. Опа, ақшаны алып алдым. Мен енді көлікті қалдырып кетейін осы жерге бар ғой. Енді кеттім, барып тезірек күшімді дамытайын достар. Ема, 5 миллион долларға маған қазір қандай костюм береді екен бар ғой. Мен адамдар жоқ жерге баруым керек, өйткені бағана антивеном менің артымнан келе жатыр ма еді, әлде келе жатқан жоқ па еді бар ғой. Енді ол көріп қоюы мүмкін, сол үшін мына жерге тығылып осы жерден костюмді ауыстырып алайын. Ал көрейік, ал қазір маған 5 миллион долларға флештің келесі костюмін сатып алайын тезірек. Ал керек болса достар, мәссаған флештің келесі костюмін ашып алдым. Ема, қой кеттім, барып көріп қайтайын бұл күшпен не істеуге болады екен шынымен де бар ғой. Мәссаған қазір бәрін айыра берсем болады смело. Енді осы күшіммен бірге қазір флештің ары қарай тағы да қатты ақша жинауға көмектесетін болады. Мәссаған керек болса. Так, ема, мен аспанға секіріп кеттім ғой смело. База жоқ. Мәссаған шынымен де флештің осындай күшті мықты качок екенін білмеппін бар ғой. Ал енді қазір осы костюмнан кейін енді маған келесі костюм қандай болады екен шынымен де. Енді бұдан да мықты костюм берем екен, бірақ та алдымен барып мен қазір күшімді дамытуым керек. Ол үшін ақша табуым керек бар ғой. Ақшаны қайдан тапсам болады екен? Мына жерде ақша табатын жер де жоқ қой. Бандиттардың бәрін айырып тастадым. Енді қандай бандит қалуы мүмкін, соны түсінбедім. Е, мына жерде не болып жатыр еді түсінбедім. Мына бандиттар ма не? Мәссаған бандиттар ғой мына жерде отқан. Қазір бандиттарды айырып тастайшы, содан кейін қазір ақша беретін жер маған шынымен бар ғой. Мәссаған керек болса базар жоқ. Ема, мына флештің күші деген шынымен де жынданып кетеді екен ғой. Мәссаған керек болса базар жоқ. Енді қазір осы күшті алып болған соң маған қанша ақша береді екен көреміз ал. Мына жерден шынымен де маған көп ақша беретін сияқты, өйткені мына бандиттар деген мәссаған жаман бандиттар сияқты бар ғой. Ал енді кеттік қазір, мынаны екеуін құрып тастайын. Мынау қалай тұр қалды? Мәссаған керек болса мәссаған базар жоқ шынымен де достар. Мен костюмді жыртып жібердім ғой ондай күшімен бар ғой, өйткені мына күш деген енді шынымен де сыймайды екен маған. Ал керек болса. Так, бәрін өлтіріп тастадым достар. Е, бәрін шашып тастаған сияқтымын. Е, маған ақша берген жоқ қой вообще. Так, достар, ақша беремін деп ойладым, бірақ та ешқандай ақша берген жоқ. Соңғысы қалып қалған сияқты бар ғой. Мына соңғысын ұстап, мүмкін осының ақша бар шығар. Ақша бар ма? Бер тезірек. Ақша бар ма? Қайда? Давай шығар ақшаны. Менде ақша жоқ, аға, жіберіңізші. Ей, сенде ақша жоқ па не? Мәссаған ақша бар ма десем, кетеніше. Қой, кет. Мына да ақша бар ма деп оларды өлтірсем достар, бандиттарда вообще ақша қалмаған екен ғой. Қой, кеттім. Енші барып, қазір тағы да осы жақтарды іздеп қайтайын. Енді қайдан ақша тапсам болады екен? Бандиттарда ақша шыға ма дедім, бірақ ешқандай ақша да шыққан жоқ. Қой, кеттім, барып іздеп қайтайын. Мына жерде тағы да қандай бандиттер бар екен? Антивеном аға, мынау флеш менің көлігімді ұрлап кетті бағана. Осы ма сенің көлігіңді ұрлаған? Қазір мен бұған көрсетем, менің інімнің көлігін ұрлауды қазір мен сазайын беремін мұның. Ей аға, бұның сазайын беріңізші. Мына сіздің флеш өзінше менің көлігімді ұрлап кетті ғой. Мен үстіне теме алып жатқанда барып айырыңызшы тезірек. Байындама, байындама, қазір сазайын беремін мұның. Так, мына жерде кімдер тұрған? Бағана маған қарап тұр, осылар түсінбедім. Олар не антивеном ба? Бағана көлігін ұрлап кеткен. Ема, базар жоқ. Қой, кетіп қалайын, үндемей мені байқамай алатын жәрі. Е, бергеле флеш, сен ба көлікті ұрлап кеткен? Е, не дейсің де түсінбедім. Мен байқамай қала ма десем, байқап қалды ғой. Е, мен емес көлігін ұрлаған. Қайда көлік тұрлады? Мен түсінбедім ә? Қазір мен сенің сазайыңды беремін. Мен саған керек болса қайтар көлігімді тезірек. Ема, базар жоқ. Мынау антивеном ағасын алып келген ба? Сонда не түсінбедім. Мынау ағасы деген шынымен де дәу екен ғой, бірақ та қазір ағасын айырып тастамаса, мен саған керек болса. Ема, мынау антивеномның ағасы деген шынымен де мықты екен бар ғой. Бергеленші, көлікті қайтармаймын, бәрі түсіндің ба? Е, қайтармайтын болсаң қазір мен сенің көзіңді құртамын. Енші бол, ақшаң қайтар. Мәссаған керек болса базар жоқ, қазір мен сенің көзіңді құртамын. Бергел бері, мен сені былай ұстап алайын да кеттік ал. Ема, қайда?
керек мына антивеном? Да мына жерде кесің ғой. Мен саған керек болса антивеном. Так, опа, мен саған. Қазір енші мен сені сазайын деп едім. Мен саған керек болса көлікті сен ұрлайтын деп кімсің едің, ә? Әкел көлікті тезірек. Е, көлікті бермеймін дедім ғой. Мен саған керек болса антивеном. Ема, сені қалай шақырып келген соны түсінбедім, ә? Түгел бер, мен сені қалып кетейін, адамдар жоқ жерге бар, айтпаса керек, адамдарға зақым. Мен саған керек болса, мен адамдарға тиіспейтін болсам енші, мен саған базар жоқ достар. Ема, ну антивеномның ағасы да қорқақ екен ғой, мен мықтыма десем. Мен саған болды ма, тыныш тұрасың ба енші? Достарымнан да қанша ұрып тұрсаңшы, әйтпесе мынау қайтпайтын сияқты бар ғой, менің артымнан қалмай қоймайтын сияқты. Ал кет, ал болды. Так достар, көзін құрттың ғой деймін шынымен де. Көзін құрып тастадым. Енді қазір мынаның ішінен қандай күш береді екен, көрейік ал достар. Антивеном шынымен де мықты сияқты бар ғой. Мынаның қалтасын бір ақтарып жіберейін де, содан кейін өзімнің келесі күшімді ашып алайын. Ал көрейік ал маған қандай костюм беретінін. Мен саған керек болса достар, базар жоқ. Мен антивеномның күшін алып едім, маған осындай флештің костюм берген ғой. Мынау қандай костюм, соны түсінбедім. Мен саған керек болса мынау ең соңғы костюм сияқты қой кеттім. Мен барып қазір флешқа костюмін өткізіп тастаймын бар ғой. Сол кезде флеш ең мықты геройға айналады, өйткені ол қазір әлсіреп құлап жатыр. Мына күштерін бәрін апарып беретін болсам оның күші өсіп кететін болады. Қой кеттім, тезірек барып кетемін. Мен саған флеш қазір қуанып қалатын болды, өйткені флеш өзі әлсіреп тұр еді. Қазір енді осы күштен кетіп шынымен де мықты геройға айналады. Ал кеттік, флеш мені күтіп отқанша ана жақта тезірек барып өткізіп қайтайын. Ай флеш, қайдасың флеш? А мында екен ғой флеш. Е флеш, міне сенің костюмің, бәрін жинап әкелдім. Ема, Франклине, мынау менің костюмдерім міне, осындай ма менің костюм не? Иә, мен сен қазір костюмдарын бәрін шешіп саған беремін, сол кезде сен мықты болып кетесің, жарай ма? Сенің күшің артатын болады. А, болды болды, түсіндім, давай бер енші. О, Франклин, рахмет, мен саған, мен күшім көбейіп кеткен сияқты, базар жоқ, нормально болып кеттім ғой. А, айттым ғой мен саған флеш жақсы болып кетесің деп, енді осы костюммен жүре берсе, айттым, енді күштерін бәрін қалтаңа салып ал, егер керек болса қолданатын болсын, жарай ма? Иә, рахмет саған, Франклин, көп көп, мен саған, сен болмасаң мен әлсіреп өліп қалушы едім. А, болды, оқасы жоқ, флеш осы жерде жүре бер. Ал достар, бүгінгі видеомыз осындай қызықты болды. Бүгін флештің біз барлық костюмдерін жинап әкелдік достар. Оның жас кезінен қартайған кезіне дейін костюмдерін бәрін өзіне бердім. Енді флеш осы қаладағы мықты геройға айналып кетті. Ал достар, бүгінгі видеомыз үшін лайктарыңызды міндетті түрде басыңыздар. Содан кейін астында қызыл подписаться кнопкасының үстінен басып арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Ал енді келесі видеода кездескенше достар, қош сау болыңыздар.